Кісіге қиянаттың қайтарымы әрдайым болады. Кез келген адам уақыты келгенде бұрын жасаған жамандығының зардабын тартады. Қатесін мойындап, тәубеге келгенде көбі кеш қалып жатады. Сондықтан алдағы өміріңізді болашақта ойлаңыз. Бүгін айыңыз оннан туса да, кейін мүлдем жолыңыз болмауы мүмкін. Кейіпкеріміз біреуге істеген қиянаттың жазасын қазір тартып отырғандарды мысал етеді. Бұған өз тағдыры дәлел. Сәлеметсіздер ме? Өз балаларынан безген әкені Аллахым жазасын берді деген әңгімені оқи отырып, өз басымнан өткен оқиғаны баяндауға бел будым. Сол әңгімедегі әйелдің өмірімен өміріміз ұқсас екен. Бүгінде енесінің араласуы себепті ажырасқан әйелдер қаншама. Тіпті күйеуінен таяқ жеген аздай. Енесінің соққысына ұшырағандар да жетерлік. Солардың бірі мен. Небәрі 17 жасымда тұрмысқа шықтым. Күйеуім өзімнен 8 жас үлкен болды. Ол адамды жақсы көргенім соншалық. Бойындағы бір түрлі әрекеттерін көрмейтін жағдайға жеттім. Біреуге ессіз ғашық болу осы шығар деп түсіндім. Танысқанымызға 1 жыл толғанда мені алып қашты. Үйленбей тұрғанымызға дейін мені ашуы келсе ұрып алатын. Жас болғандықтан бұл әрекеттерге қалыпты жағдай деп қарайтынмын. Бәрін қызғанышпен жасайды. Егер әйелі болып үнемі жанында болсам, ұрмайды деп сенімді болдым. Оның шаңырағын табалдырығын аттамай тұрған кезде де маған қол жұмсағанына мән бермедім. Бір жағынан оған деген сезімімді шынайы махаббат деп түсіндім. Менің тозақ сияқты өмірім сол шаңыраққа келін боп түскенде басталды. Тек күйеуім ғана емес, енем де мені таяқтайтын болды. Дәл сондай отбасыны көрген емеспін. Бір үйдің екінші қызымын. Әкеміз кішкентайымда қайтыс болған. Анам бізді өсіру үшін үнемі жұмыс істейтін. Үлкен әпкем де тұрмыстан қайтып келген соң ажырасып кету маған өте ұят жағдай болып сезілді. Ең бірінші адамның ел алдындағы абыройын ойладым. Егер мен де қайтып барсам, ол ұяттан жерге кіреді деген анам үшін қиындықтың бәрін төзуге тырыстым. Үндемей шыдап жүре берсем, бір бала дүниеге келген соң бәрі басқаша болады деп сендім. Бірақ олар мені жүкті кезімде де аяған жоқ. Күйеуім күнде жұмыстан келген соң міндетті түрде бір себеп тауып ұрғысы келіп тұрады. Ал енем болса, сенің әйелің сондай, мұндай деп баласын маған айда салып отыратын. Күйеуім мені сабап жатқанда өзі шай ішіп, теледидар қарап отыра беретін. Балаңызға қой десеңізші деп айтсам, сен сондай өмірге лайықтысың, өз қылығынан көріп отырсың, дейді. Жүкті кезімде сабайтын еді. Сондай кезде қайным араға түсетін, ішімде бала бар екенін айтып, сабырға шақыратын. Бұлай жалғаса берсе, баласы кемтар болып туылатын ескертетін. Сондай кезінде еуім есін жиып, сәл тынышталады. Міне, осылай тозақ күнімді кешіп жаттым. Шынымды айтсам, өмірде мән қалмады. Үнемі көңілсіз жүретінмін. Ішім тартып қатты ауырып тұрса да, үнемі үйдің жұмысын істеп, тынбаймын. Бір күні ішім ауырғаны соншалық,
орнымнан қозғаламай жатқанымда енем келіп, жағдайымды сұрамастан айқайлап, үй тірлігі тоқтап тұрғанын айтып, тез тамақ пісіруімді бұйырды. Сәл ауырғаны басылған соң тұрайыншы десем де тыңдаған жоқ. Бір кезде аяқ киімін шешіп алып, сонымен ұра бастады. Қатты ашуланғаным соншалық, оны итеріп жібердім. Артқа шегініп барып, шкафқа белін ұрып алды. Содан кейін көзі ештеңені көрмей, қолына не түссе де сонымен ұра бастады. Әсіресе оң жақ құлағым тұсынан қайталап ұра берді. Сол соққыдан кейін оң құлағым әлі де дұрыс естімейді. Менің қарсылық көрсетуге шамам болмады. Ішім қатты ауырып, жатып қалдым. Ол ұруын тоқтатпады. Бір кезде басындағы орамалын шешіп алып, мені қылғындырмақшы болды. Сол кезде қайным келіп, шешесін зорға дегенде шығарып алып кетті. Шыдамымның шегі осы жерге дейін жетті. Сүйретіліп, шешемнің үйіне тарттым. Өйткені күйеуім келген соң, шешесіне сәл қарсылық көрсеткенімді білсе, мені тірі қалдырмас еді. Қорыққанымнан қашқандай болып кеттім. Енем баласына долданып, айқайлап жатқанда кетіп те қалдым. Үйге барған соң, анам жан ұшыра айқайлап, мені көріп қатты жылады. Әпкем екеуі жағдайымның мәз емес екенін түсінді. Мен оларға көп оқиғаны жасырып айта алмайтын едім. Олар қорғаушылары екенін айтып, кез келген жағдайда менің жағымда тұратындарын ескертіп отыратын. Анам енемнің үстінен арыз түсірмекші болды. Әпкем екеуміз тоқтаттық. Екеуінің де жұмысы бар, жақсы өмір сүретін. Елдің сөзін құлағына да ілмей жүруімді айттым. Қандай жағдайда да сөзге қалу емес, менің амандығым маңызды екенін анам мен әпкем жеткізді. Сол қайтқаннан күйеуімнің үйіне бармадым. Ажырасуға арыз түсірдім. Күйеуім де енем де қарсылық танытпады. Бірден ажырасып кеттік. Баламды аман есен дүниеге алып келдім. Жаратқан маған тәп-тәпті қыз бала нәсіп етті. Қызымды босанған соң, жарты жылдан кейін әпкем жақсы бір адамға екінші рет тұрмысқа шықты. Оның баласы жоқ еді. Балалы болып, екеуі бақытты өмір сүріп кетті. Анам екеуміз тым болмаса әпкенің бақытты болуын, жолдасын жақсы адам болуын тіледік. Мен содан кейін 7 жыл тұрмысқа шықпадым. Қызымның әкесі менен кейін 2 әйел алды. Екеуімен де бақытты бола алмады. Менен кейінгісі де шыдамды болса керек, 2 жылдай бірге тұрды. Оның да ет қорлығын көріп жүргенін ұзынқұлақтан еститін едім. Бір баласымен де оның ақыры үйден қуып, әйелі үйден кетіп қытыныпты. Үшіншісі біз сияқты емес, ешкімге есесін жібермейтін әйел екен. Өзіне қол жұмсаған соң үстінен арыз түсіріп, біраз тентіреткен көрінеді. Содан кейін қайта үйленбеді. Әр әйелінен ажырасқан соң маған келетін, қайта қосылайық деп айтады. Ал мен оны ешқашан қабылдамадым. Қайным отбасын құрған соң бірден бөлек шығып кеткен. Шешесі өзінің отбасының шырқын бұзатын сезсе керек. Бір күні енемді машина қағып кеткенін естідім. Егер ажырасқан соң бірнеше жылдан кейін болса да қуанар ма едім, бірақ қуанбадым. Жаратқанның жазасы шығар деп ойладым. Ол сол көлік оқиғасынан кейін жүре алмай қалды. Жаратқан осындай адамдардың өзі-ақ жазалайды екен. Баласы болса үнемі менен кешірім сұрап,
бір мүмкіндік беруімді өтініп жүреді. Мені ұрып сабап, ит қорлықты көрсеткен әйелге біреудің көмегіне мұқтаж кезде барып қарауым керек пе? Сондықтан кешірмедім. Ал қызыма әкесімен араласуына қарсылық танытпадым. Кейін анамның жалғыз болма деген соң ойлана келе тұрмысқа шықтым. Шүкір, қазір бақыттымын. Бұрынғы енем ешкімге керек емес. Бір қуыршақтан айырмашылығы жоқ адам болып қалды. Кіші ұлының қолына барған. Үлкен ұлы бірнеше айда қарай алмаған. Ішімдікке салынып кеткен. Мен тұрмыс құрып кеткен соң екінші әйелінен де кешірім сұраған екен. Ол да тұрмыс құрып кеткен соң не істерін білмей далада қалды. Әйел адамның жанын әйел адамнан артық ешкім түсінбейді. Баласы мені шырқыратып сабап жатқанда теледидар қарап рақаттанып отыратын, немесе өзі сабап аузына келген айтатын енем соңында біреуге мұқтаж мүсәпір болды да қалды. Табалағаным емес, бірақ біреуге жамандық істемес бұрын ойланыңыз. Дәл сол кезде болмаса да, кейін біреуге жасаған жамандығыңыз алдыңыздан еселеніп қайтады. Бұған менің басымнан өткен оқиға куә. Жер дөңгелек демекші. Ағайын, әрбір ісімізге, әрбір сөзімізге ойланайық, ойланып қадам жасайық.